1942 жылдың ақпаны. Жұман Қарақұлов қызыл әскер қатарына алынып, Ұлы Отан соғысына аттанады. Ол 327-ші гвардиялық тау атқыштары полкының автоматшысы болды. Чехословакияның Звала елді мекенін азат етуде ерен ерлігімен көзге түседі. Сол бір желтоқсанның ызғарлы түні Қатардағы жауынгер Қарақұловтың бөлімшесі Звала бағытында шабуылға шығады. Алда гитлершілер бекініске айналдырған биіктік тұр. Жұман Қарақұлов алғашқылардың бірі болып бекіністі басып алып, күші басым жаумен 3 сағат бойы ұрыс жүргізеді. Екінші күні ротаның шабуылы кезінде Қарақұлов тағы да алға шығып, жау бекінісіндегі окопты басып алып, бірнеше сағат бойы бір топ неміс солдаттарымен жалғыз өзі шайқасады. Бірақ күтпеген жерден жау пулеметтен оқ жаудырып, ротаның ілгері жылжуын тоқтатты. 23 жасар Қарақұлов қолына граната алып, атыс ұясына ұмтылып, оның көзін жойды. Чехословакия жерінде өшпес ерлік көрсеткен Жұман Қарақұловқа ҚСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен қайтыс болғаннан кейін Кеңес одағының батыры атағы берілді.